Жандарым сол, қайырлы күн! Мені уайымдап жатқандарыңыз үшін сіздерге көп-көп алғысым шексіз. Сол үшін де мен сіздерге 15-20 адамға ақшалай сыйлық беремін деп шештім. Ол үшін сіздер менің аккаунтыма подписана болу керексіздер. Кім ойлаған, өстіп Шымкентке барып келіп, ауру болып қалам деп? Жүректен деп ойлағам, алдында Шымкентте өліп қала жаздадым. Алматыға келіп, қазір тексерілдім. Тексерістен өтсем, менің қабырғам сынып кеткен дейді. Қайырлы кеш! Больницада жүріп, қазір келдім. Алатын дәрілердің бәрін алдым, уколдың барлығын салып берді. Қыздар, жаңа опрос қалдырған болатынмын, қанша килограмм тастадыңыздар деп. Молодцы, қыздар, кәдімгідей жаттығу жасап, артық салмақтан айырылған екенсіздер. Мен 3 айда 4 килограмм тастадым. Тазоның арқасында. Тазоны ішіп жүрмін, Нұргулядан кеңестер алып жүрмін. Және тазоны алып ішсеңіздер, сіздердің тастаған салмақтарыңыз бір орында қалады, ары бері ойнамайды. Сондықтан тазоны алып